Өңірге жұмыс сапарымен келген мәжіліс депутаты Балайым Кесебаева сырдариялық шаруалармен жүздесті. Онда негізінен су тапшылығы, субсидия алу тетігі және несиелендіру жайымен қатар жер дауы мәселесі ерекше талқыға түсті. Шаған жер жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің үлескерлері Жанайқайын мәжіліс депутатына жеткізуді жөн көріпті. Өйткені жер дауына байланысты 2 жылдан бері нақты шешім қабылданбай келеді. Аталмыш шаруашылықта 2,5 мыңдай үлескер бар, соның 729-ы өз жерлерін қайтарып алуға ниетті. Бірақ шаруашылық төрағасы мен тұрғындар арасында ортақ мәміле болмай отыр. Заң бойынша соңғы шешімді қабылдау үшін барлық үлескерлер дауысқа салуы қажет. Дегенмен қазір ауылдан көшіп кеткен тұрғындар көп, барлығының басын біріктіру мүмкін емес, дейді арызданушы тарап. Олар тек өзіміздің үлесімізді берсе деп талап қойып отыр. Жиында мәжіліс депутаты жер туралы кодекске өзгерістер енгізуге ұсыным беретінін жеткізіп, жұртшылықты сабырға шақырды.